Бірінші қалалық ауруханада жаңа рентген жабдығы жұмыс істеп тұр. Ол осыдан 3 апта бұрын әкелінген. Оның ескі құрылғыдан айырмашылығы санаулы минуттың ішінде рентген кескінін жасап, диагнозды тез анықтай алуда. Су жаңа құрылғының жұмысымен тілшіміз Бердімұрат Баймұқан танысып қайтты. Бұл ардиагноз 8 аппараты. Ол цифрлық жүйеде жұмыс жасайды. Аталған жабдық ауруханадағы зерттеу көлемін кеңейтіп, науқастың дертін сызықты томограф арқылы дәл анықтауға мүмкіндік береді. Жаңа құрылғы кеуде қуысы мүшелерінің аурулары, сүйек буын жүйесі, асқазан ішек жолын зерттеумен қатар бас сүйек ауруларын тексереді. Цифровая технология предусматривает снижение лучевой нагрузки. Сандық технология сәулелік жүктемені төмендетеді. Зерттеу уақыты да аз. Бұл сәулелік диагностиканың заманауи деңгейі. Бұған дейінгі аппараттарда цифрлық өңдеу болмаған. Рентгендік кескіні жасалған соң, ол цифрландырғыш құралға салынады. Кейін компьютер арқылы оны өңдеп басып шығарамыз. Оған шамамен 5 минуттай ғана уақыт кетеді. Суреттің сапасы да бұрынғыға қарағанда жақсы. Қазіргі уақытқа дейін ардиагноз құрылғысы арқылы 30-ға жуық науқас тексерістен өтті. Дамир Нұрметов сол емделушілердің бірі. Я занимаюсь спортом. Мен ауыр атлетикамен айналысамын. Осыдан бірнеше күн бұрын кезекті жаттығу кезінде арқа жағымда бір жайсыздықты сездім. Дәрігері бұл жердегі аппаратта рентгенге түсуіме кеңес берді. Қазір ғана қабылдаудан шықтым. Ақ халаттылар маған остеохондроз диагнозын қойып, емделу жолын түсіндірді. Сондай-ақ ауруханаға су жаңа бронхоскоп аппараты да әкелініпті. Ол жоғары тыныс алу жолдарын тексереді. Яғни өкпедегі қан кетуді, ісікті анықтауға және бронхлар мен көмейдің патологиясын анықтау үшін қажет. Бердімұрат Баймұқан, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.